Баршаңызға қайырлы күн. Бүгінгі видеомда мен сіздермен жасмин гүлінің толық мәліметтерімен, тарихымен бөліскім келіп отыр. Видео ұнап жатса, лайк басып, қолдап кетулеріңізді сұраймын. Жасмин махаббат пен романтикамен байланысты танымал гүл. Оның әсем ақ гүлдері мен көктегі хош иісі әуесқойлар жұлдыздар астында тәтті Қыздар, сіздерге жасмин гүл туралы ақпар айтатын боламын. Маған тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Менің парақшамды жоғалтқыларыңыз келмесе, тіркеліп алыңыздар. Толтырып ұйқыға кетуге өте ыңғайлы. Кейбір бағбандар жасминді түнгі ауада жұпар иісін сезіну үшін жатын бөлмесінің терезесінің алдына отырғызғанды жөн көреді. Жасмин гүлі нені білдіреді? Жасмин гүлімен байланысты махаббат. Қыздар, сіздерге жасмин гүл туралы ақпар айтатын боламын. Маған тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Менің парақшамды жоғалтқыларыңыз келмесе, тіркеліп алыңыздар. Тазалықты білдіреді. Жасминнің мағыналары мәдениет пен жағдайға байланысты өзгереді. Жасмин гүлінің бүршіктері көз және тері ауруларын емдеу үшін, ал жапырақтары сүт безі ісіктерін емдеу үшін қолданылады. Ароматерапияда, рухани рәсімдерде де қолданылатын гүлдерден жасалған эфир майлары Қыздар, сіздерге жасмин гүл туралы ақпар айтатын боламын. Маған тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Менің парақшамды жоғалтқыларыңыз келмесе, тіркеліп алыңыздар. Қыздар, сіздерге жасмин гүл туралы ақпар айтатын боламын. Маған тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Менің парақшамды жоғалтқыларыңыз келмесе, тіркеліп алыңыздар. Және ұйқыға көмектесетін құрал болып саналады. Қазіргі таңда жасминнің 200-ден аса түрлері бар. Ақ гүлді үй жағдайында өсірудің басты ережелері: жарық бөлме. Ақ гүл ашық күннің көзін сүйеді, сондықтан оны терезенің алдына қояды. Жазда ақ гүлді балконда немесе бақшада ұстап, түнге қарай үйге кіргізіп қойған жөн. Қыздар, сіздерге жасмин гүл туралы ақпар айтатын боламын. Маған тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Менің парақшамды жоғалтқыларыңыз келмесе, тіркеліп алыңыздар. Бөлмедегі ауа температурасын 18-25 градус шегінде ұстау керек. Қыста ақ гүл гүлденіп тұруы үшін ауа суық болғаны жақсы. Ақ гүл қыста жылы жерде өзін жақсы сезінгенімен, ары қарай ұзақ гүлдеп тұруы екі талай. Ақ гүл тұрған бөлмені жиі желдетіп тұрыңыз. Ауа ылғалдылығын қоршаған ортаның бұл көрсеткіші жоғары болғаны жақсы. Гүлдің айналасында ауаның ылғалдылығы әрдайым жоғары болып тұру үшін жылы Қыздар, сіздерге жасмин гүл туралы ақпар айтатын боламын. Маған тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Менің парақшамды жоғалтқыларыңыз келмесе, тіркеліп алыңыздар. Қыш құмыраның түбіне сусынгіш қабат, мысалы керамзитин жасайды. Егер гүлді жаңадан отырғызатын болсаңыз, тыңайтқышы бар дайын топырақ алған жөн. Бөлме ақ гүлін қалай суарамыз? Ақ гүл белсенді өсу кезінде гүл астындағы беткі топырағының ылғалдылығы мол болғаны жақсы. Сондықтан топырақ беті кебе бастаған кезде суару қажет. Күзде суаруды азайтады. Қыста ақ гүлді абайлап суару керек. Көп суарылып қойса, өліп қалу әбден мүмкін. Көктемнен бастап күзге дейін бөлме ақ гүлін айына 2 рет тыңайтып тұрған жөн. Ақпан айында ақ гүл жақсы өсіп кету үшін оның қатты ұзын шірігін құрғап кеткен, дамымай қалған тармақтарын қиып тастаған жөн. Жарық жерде өсу керек. Күннің тіке түскен сәулесінен алшақ орналастырған дұрыс. Жылы да салқын да бөлмеде өсе береді. Ол үшін қыс кезінде ауа температурасы 12-15 градус
деңгейде болу керек. Суғарылуы. Қаулап өсу кезінде жиі-жиі суарып, жапырақтарына су бүркіп, тыңайтқышпен қоректендіру қажет. Қыстыгүні сирек суару керек. Видеом ұнап жатса лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Әрі қарай видеоларымды қолдап кетіңіздер. Бұдан да қызықты үй гүлдері туралы мәліметтер салатын боламын. Назарларыңызға рахмет.